Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Осындай тамаша бір бөлмелі пәтер, жилой комплекс Альтаирден 50 шаршы метрді құрайтын, шұғыл түрде сатылымға шығарып тұрмыз. Мінекей, осындай керемет дизайнерский ремонтымен. Мынау кірген кезде осындай спальная комната, толық жиһаздарымен, полностью упакованный, жаныңа не керек, бәрі бар. Жағында шкафқа дейін бәрін орнатып қойған, кондиционер де. Мінекей, өздеріңіз көріп тұрғандағыдай, Face ID замки, электрозамок. Мына жерде тоже тамаша подсветкасымен айналар. Мінекей, осындай авторский дизайнерский ремонт. Вся фурнитура, барлық инвентарь, сантехника, бәрі өте қымбат Гроя. Ар жағында шкаф встроенный, мына жағында қазір кухня. Осындай өте кең, 50 шаршы метрді құрайтын пәтерді шұғыл түрде сатылымға шығарып тұрмыз. Мынау қазір ас бөлмесін көреміз. Ал мына кухнясына келетін болсақ, кухняда да толық жиһаздармен жабдықталған, осындай керемет авторский ремонт. Мына жерде өте тамаша круглый обеденный стол. Локация топовая, жилой комплекс Альтаир. Мінекей, бар техника: холодильник, печь, микроволновка, посудомоечная машина. Мінекей, осындай тамаша шкафтар, мінекей, дайын, до потолка, кіріп тұра бересіз. И мынау топовая локация. Орналасқан жеріне тоқталатын болсақ, Шаяхметова мен Арғынбекова көшесінің қиылысқанында осындай жилой комплекс Альтаир. Мына керемет жабық, қауіпсіз балдар ойнайтын алаң, подземный паркинг. Мінекей, осындай тамаша бизнес санаттағы тұрғын үй кешенінен бір бөлмелі пәтер шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Толық мәлімет Реалти Шымкент парақшасында.